Елорда маңында орналасқан Қосшы қаласына қала санаты берілгеніне биыл 2 жыл. Қысқа мерзімнің ішінде шаһардағы әлеуметтік инфрақұрылымды дамыту басты назарда. Облыс әкімі Ермек Маржықпаев елді мекендегі құрылыс нысандарын аралап, жұмыс барысымен танысты. Қосшы қаласында қаланып жатқан 1500 орындық мектептің құрылыс жұмысы қызу жүріп жатыр. Білім беру мекемесі биыл пайдалануға берілмек. 3 қабатты мектептің жалпы аумағы 16742 шаршы метр. Жұмыс 85%-ке аяқталған. Дайындықтарыңыз жақсы. Мерзімі бойынша үлгеріп жасап жатырмыз. Жұмыс осы қарқынмен жалғаса берсе, 15-ші маусымға қарай пайдалануға беріледі. Оқу жылының басында бәрі тап-таза, сақадай сай болады деп үміттенемін. Облыстық білім басқармасы мектеп мұғалімдерін даярлауы қажет. Тағы да балалардың жайын сөз еткім келеді. Бәрі де дұрыс жасалуы қажет. Өкінішке қарай қазір Елордаға қатынап оқып жүрген балалар бар. Оларды осында ауыстырамыз. Сондықтан да мұны да ескеріп қолға алу қажет. Ал келесі жылы 1200 орындық мектептің құрылысы аяқталмақ. Білім ошағы автономды жылу беру және орталық сумен қамтамасыз ету жүйесімен жабдықталады. Қазір мекеменің құрылысын аяқтауға 2 миллиард 800 теңге жеткіліксіз. Өңір басшысы қаржылық қолдау көрсету қажет екенін атап өтті. Сондай-ақ жұмысшылар санын арттырып, нысанды мерзімінде пайдалануға беруді тапсырды. 40% істемді. Қазір майдың аяғына дейін 50% ашқанбыз. Қазір котельный істемді. Қарапанда шынжы осыдар. Коробка нұқсай да жауымыз бұлыс. Төбесін, қазір плитасын жауы атырып, болды. Парапет дейін, шатырды бұстаймыз. Артты залды істеп атырық. Бұл мына жерде еще не болады, столовый болады. Осы екі блокты істеп атырық, параллельно. Спорт кешенінің де құрылыс жұмыстары қарқынды жүргізіліп келеді. Нысан 2024 жылдың 1-90-ында пайдалануға берілмек. Спорт кешенінде оқушыларға арналған бассейн, күреспен және спорттық ойын түрлерімен айналысу үшін жабдықталған алаңдар ашу жоспарланған. Жобаның жалпы құны 1,1 миллиард теңге. Двигаемся, работаем, ускоряемся. Алға қарай ілгері жылжып жылдамдатамыз. Ауа райы да қолайлы болып тұр. Қала халқы үшін де дене шынықтыру, сауықтыру кешені өте қажет. Өкінішке қарай балалардың баратын жері жоқ. Олар Елордаға қатынап барады. Қазір міне мектеп құрылысының алаңы жаман емес. Мәдениет үйінде салып бастаймыз. Саябақтар, аллеялар салу жоспарланып отыр. Мұның бәрі қаламыздың жағдайын жақсартуға бағытталған. Елді мекеннің қысқа мерзімде қала кейпіне енгені қажет. Жұмыс сапары барысында облыс әкімі Ермек Маржықпаев Қосшы қаласының жол трассаларын салу жоспары мен қала маңындағы Тайтөбе ауылының әлеуметтік инфрақұрылымды жағдаймен танысты. Анар Рахымжан, Жүрсін Өмірзақ, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат.